армысыздар, эфирде әлем және біз. Мен Нұрбек Матшани. Жақындағы маңызды оқиғалар, олардың Қазақстанға әсерін талдаймыз. Экстремистердің жаңа буыны пайда болды ма? Әлем Ресейдегі терактіден кейін осы мәселеге алаңдай бастады. Өткен жексенбі лаңкестер Дағыстанның Махачкала және Дербент қалаларындағы шіркеулер мен синагогаға шабуыл жасаған еді. Салдарынан 20-дан астам адам қаза болды. Олардың 16-сы полиция қызметкері. Ресейдің ұлттық контртеррористік комитеті операция кезінде 5 террористің көзін жойғанын хабарлады. Бақ, шабуыл жасағандардың бәрі жергілікті азаматтар дейді. Тіпті арасында аудан басшысының балалары да болған. Қазір террористік актісі бойынша тергеу жүріп жатыр. Ақорда мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың Ресей президенті Владимир Путинге көңіл айтып, құқық қорғау жүйесі арқылы жедел іздестіру шараларын жүргізу бойынша көмек көрсетуге дайын екенін хабарлады. Естеріңізде болса, наурыз айында Мәскеуде болған теракт салдарынан 100-ден астам адам қаза болып, 500-ге жуық адам зардап шеккен еді. Ол кезде шабуылды Хорасан уәлаяты лаңкестік тобы өз мойнына алды. Еркіндік үшін кінәні мойындады. Әлем талқылап жатқан тағы бір тақырып Джулиан Ассанждың бостандыққа шығуы. Осыдан 14 жыл бұрын болған саяси скандал есіңізде шығар. Викиликс сайтының негізін қалаушы Джулиан Ассанж 2010 жылы ақш үкіметінің 100 мыңдаған әскери және дипломатиялық құпия құжатын жариялаған еді. Оның ішінде ақш әскерінің Ирак және Ауғанстандағы әскери қимылдарын әшкерелейтін даулы материалдар да болды. Міне, 14 жылға созылған процесс осы апта аяқталды. Ассанж ақш сотымен келісімге келіп отыр. Ол кінәсін мойындады. Сот Ассанжды 62 айға қамау керек деп шешті. Алайда оның Лондон түрмесінде отырған 5 жылы осы жазаны өтеген болып есептелді. Сот отырысынан кейін Джулиан Ассанждың адвокаты Барри Полак Викиликстің жұмысы жалғаса бермек және Ассанж мырза сөз бостандығы мен үкіметтің ашықтығы үшін күресін жалғастырады деді. Негізі Вашингтон Ассанжға тыңшылық бойынша 17 айып таққан еді. Оған сай ақшта 175 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Кейін Швеция соты тарапынан сексуалдық қылмыс жасалды деген айып қосылды. Ассанждың пікірінше, бұл ары қарай оның ақшқа экстрадициялануына әкелер еді. Сондықтан ол Лондондағы Эквадор елшілігінде 7 жыл көлемінде саяси баспана алып жасырынды. Эквадор оны босқын ретінде танудан бас тартқан соң Британ полициясы Ассанжды қатаң режимдегі Белмарш түрмесіне қамауға алды. Швед прокуратурасы істі 2019 жылы тоқтатқан еді, ал ақштағы істің енді доғарылуына саяси себеп бар сияқты. Бұл туралы BBC корреспонденті Номия Икбал, әрине, биыл президенттік сайлау жылы және бұған осы призмадан қарамау қиын. Байденнің қарсыласы Дональд Трамп өткен айда қарашадағы сайлауда жеңіске жетсе, Ассанжға кешірім беру мүмкіндігін қарастыратынын айтқан деп жазады. Сондай-ақ, Австралия үкіметі өз азаматын бостандыққа шығару үшін барын салғаны түсінікті. 2022 жылы жаңадан сайланған Австралия билігі Ассанжды елге қайтаруға мүдделі екенін білдірді. Кейін парламенттік делегация Вашингтонда ақш конгресінде осы мәселені көтерген. Ассанждың ағасы Габриэль Шиптон CNN-ге берген сұхбатында түрмеден енді шыққан інісі әзірге отбасымен уақыт өткізіп, денсаулығын қалпына келтіргісі келетінін жеткізді. Молдова мен Украина Еуропа одағына қосылу туралы келіссөз жүргізе бастады. Бұл туралы Еурокомиссия басшысы Урсула фон дер Ляйен X әлеуметтік желісіндегі парақшасында: «Молдова халқы мен Украина халқын құттықтаймын. Бұл өте күрделі, бірақ мүмкіндіктерге толы жол. Келіссөздердің сәтті басталуын тілеймін» деп жазған. Ал Украина президенті Владимир Зеленский X желісінде: «Енді миллиондаған украиналық еуропалық арманына жетеді» десе, Молдова президенті Майя Санду еуроодаққа мүше болу еліміздің дамып азаматтардың өмірі жақсаратынын білдіреді деп жазған екен. Еуропа одағына мүше болу өте күрделі процесс. Салық жүйесінен бастап, қоршаған ортаға қатысты саясатқа дейін 35 мәселе бойынша келіссөздер жүреді. Дегенмен, еуропалық сарапшылар алдағы 6 айда одаққа Мажарстанның төрағалық ететінін ескеріп, Украина бойынша келіссөздер айтарлықтай алға жылжымайды деп болжап отыр. Reuters агенттігі Ресеймен тығыз байланыстағы Венгрия Украинада тұратын мажар диаспорасының құқықтарын қорғауды желеу етіп, келіссөздерді кейінге қалдыруға тырысады деп жазады. Еуропадағы 1950 жылы құрылған. Құрамында 27 ел бар. Одақтан шығып кеткен жалғыз ел Ұлыбритания. Естеріңізде салсақ, 2016 жылы өткен референдумда ағылшындардың 52% елдің одақтан шығуына дауыс берген еді. Бұл оқиға Brexit аталып кетті.
Ал түрткі болған себеп Еуропа одағындағы миграциялық дағдарыс және Ұлыбританияның қаржы экономика мәселелері бойынша дербес саясат жүргізгісі келгені. Еуропа одағына кіруге өтініш білдіргендер арасында Украина мен Молдовадан бөлек Албания, Босния және Герцеговина, Косово, Черногория, солтүстік Македония, Сербия, Түркия сияқты елдер бар. Бірақ 2019 жылы Еуропа парламенті Түркиядағы заң үстемдігі мен адам құқықтары мәселесіне байланысты арадағы келіссөздерді тоқтатқан еді. Қазақстан мен Еуропа одағының байланысына келсек, биыл дипломатиялық қатынастың орнағанына 31 жыл толды. Еуроодақ Қазақстанның сауда және инвестиция бойынша ең ірі серіктестерінің бірі. Екі жақты байланыстың болашағы жайлы Еуропа одағының Қазақстандағы елшісімен сұхбаттастық. Dear Ambassador, thank you for the interview. In 2022 and 2023, the President... Құрметті елші, 2022-2023 жылдары Орталық Азия мемлекеттерінің басшыларымен Еуропа кеңес төрағасының кездесулері өтті. Биыл Орталық Азия Еуропа одағы саммитін өткізу жоспарланған. Бұл шара қашан өтуі мүмкін және күн тәртібінде қандай мәселелер тұр? The time of the event and what issues are on the agenda. Сәлеметсіз бе? Thank you for having me. Indeed, the planning. Расында да, Еуропа одағы Орталық Азия саммитін өткізуді жоспарлап жатырмыз. Сәл шегініс жасасақ, Еуропа одағының президенті Астанаға бірінші болып келді, кейін Қазанда Орталық Азия мен Еуропа одағы лидерлерінің кездесуі өтті. Меніңше, бұл өзара қызығушылықтың бар екенін және екі жақтың қарым-қатынасына ең жоғары деңгейде көңіл бөлініп отырғанын көрсетеді. Одан кейін Қырғызстандағы басқосуда айта кетейін. Біздің 27 мемлекетіміздің сыртқы істер министрлері Орталық Азиядағы 5 әріптесімен кездесті. Еуропа одағы мен Орталық Азия елдерінің байланысын нығайту және кеңейту үшін жол картасын дайындадық. Тамыз айында Астанада аймақтағы 5 мемлекеттің өкілдері консультативті жиын өткізеді. Бұл өте маңызды деп ойлаймын. Себебі дәл осылай 27 елдің басын қосалдық және бұл бізді күштіре кеттірегенге сенеміз. Күн тәртібі туралы айтар болсам, шекарадан өтуді жеңілдету, сауданың дамуына ықпал ету, көлік қатынасын реттеу, су ресурстарын бірлесіп пайдалану мәселелері қамтылуы тиіс. Сондықтан әлі де жұмыс істеп жатырмыз. Жақында Еуропада сайлау өтіп, жұмысымыз бәсеңдеп қалды. Бірақ қазір Еуропа одағы мен Орталық Азия арасында толыққанды саммит өткізу үшін барлық мемлекет лидерлері үшін ыңғайлы уақытты қарастырып жатырмыз. Жақсы, Еуропа одағы мен Орталық Азия елдері басқа да серіктестермен бірлесіп, Транскаспий көлік дәлізін дамыту жөніндегі үйлестіру платформасын іске қосты. Осы туралы толығырақ айтып бересіз бе? Бұл тек көлік қатынасы ғана емес, сонымен қатар саудаға да қатысты. Қазақстан мен Еуропа одағы ең ірі сауда серіктестер, сауданы қалай жасамақпыз? Жүктерді, контейнерлерді қалай тасымалдаймыз? Қазір айналамыздағы кейбір елдерге санкция салынған, бірақ Каспий теңізі, оңтүстік Кавказ, Түркия және Қара теңіз арқылы өтетін жолдар ашық. Сондықтан біз сол жолды дамытуымыз керек. Биыл қаңтар айында инвесторлар форумын өткіздік. Еуропа одағы халықаралық қаржы институттарымен бірлесіп, кедергілерді еңсеру үшін инвестицияларға 10 миллиард евро бөлуге уәде берді. Осылайша тасымал жылдам әрі қауіпсіз болуы үшін дәлізді кеңейте аламыз. Бұл жүктерді бақылау мүмкіндігін және порттар мен темір жолдардың өткізу күшін арттырады. Бір апта бұрын Астанада Орталық Азияның бес елі, донорлар, Еуропа одағына мүше мемлекеттердің өкілдері бас қосқан жиында үйлестіру платформасын іске қостық. Қазірдің өзінде тасымал уақытын қысқартып, осы дәліз арқылы өтетін жүк көлемін арттырып отырмыз. Тағы бір нәрсе айтайын. Бұл жүк тасымалы ғана емес, мұнай, энергия ресурстарында тасымалдаймыз. Сондықтан интернетке қосылу мүмкіндігі болуы тиіс. Қазір цифрлық спутник байланысын орнату үшін жұмыс істеп жатырмыз. Одан бөлек әуе қатынасы да бар, адамдардың саяхаттауына жағдай жасауымыз керек. Әрине, Еуропа біріншілігі мен Олимпиада ойындарын еуропалықтардың көбірек көргенін қалаймыз, бірақ қазақ халқының да Еуропадағы шараларды тамашалағанын, сондай-ақ еуропалықтардың да Қазақстанға келгенін қалаймыз. Мысалы, қыркүйек айында өтетін көшпенділер ойындары ерекше оқиға болғалы тұр. Recently the commissioner for agriculture. Жақында Қазақстанға Еуропа одағының ауыл шаруашылығы жөніндегі комиссары келді. Сапар аясында өткен келіссөздер туралы айта аласыз ба? Ауыл шаруашылығы саласында қандай жобалар жүзеге асуы мүмкін? Projects be implemented in agriculture sector.
Бұл өте әлеуетті бағыттардың бірі. Көлік қатынасы, маңызды шикізат, энергетика тасымалын қарастырдық. Ауыл шаруашылығы үлкен мүмкіндіктер ұсынады. Мысалы, Қазақстан ірі астық өндіруші ел. Қазір Қазақстан нарығына сапалы өнімдер, азық-түлік пен сусын ұсынатын еуропалық компаниялардың саны артып келеді. Сонымен жергілікті тұрғындар Еуропадан келетін сапалы өнімдерді, брендтерді, тағамдар мен сусындарды таңдай алады. Өйткені ауыл шаруашылығы өнімдері де мәдениеттің бір көрінісі. Біздің тағамдарымыз мәдениетіміздің бір бөлігі. Және комиссар жергілікті нарыққа кіруді көздейтін 14 мемлекеттен 40 компанияның өнімдерін ұсынды. Қазақстандық өнімдердің де Еуропа нарығына шығуы туралы айтып отырмыз. Қазірдің өзінде балық, бал бар. Енді теңіз өнімдері, ет, сүт өнімдерін жөнелту бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Еуропалықтар Қазақстанның шынымен сапалы өнімдерін тұтынса жақсы болар еді. Сонымен қатар географиялық аудандар бойынша келіссөздерді бастаймыз. Бұл Алматының алмасы немесе басқа да көптеген балмұздақ, сусын, минералды сулар сияқты кейбір бірегей Қазақстанның өнімдерді қорғауға болатынын білдіреді. Water management which is needed here to save water resources. Could you tell us about certain opportunities? Еуропа одағы Қазақстан азаматтарына қандай мүмкіндіктер? Мысалы, білім беру саласында Erasmus бағдарламасы бар. Адам капиталын дамыту бойынша тағы қандай жобалар іске асып жатыр? Projects are being implemented. Very good. Because we always emphasize that. Өте жақсы. Біз әрқашан ең жақсы инвестиция адам капиталына салынатын инвестиция екенін айтып келеміз. Бұл білімнен басталады. Erasmus Plus еуропалықтар қол жеткізген ең жақсы жетістіктердің бірі. Сондай-ақ бұл бағдарламаға Қазақстанның да, Орталық Азияның да студенттері қатыса алады. Қазақстан көш бастап тұр. Жыл сайын осы бағдарлама бойынша еуропалық университеттерге шамамен 50 немесе 60 студент түседі. Одан да көп болуы мүмкін, бірақ бұл бағдарлама университеттерге көбірек зерттеу және алмасу жобаларын іске асыруға мүмкіндік береді. Қазір еуропалық университеттердің кампусын ашуды қолға алдық. Ғылым және жоғары білім министрі бұған көп көңіл бөледі. Болашақ бағдарламасымен бірлесіп ғалымдар үшін еуропалық университеттерді қамтамасыз ету үшін жұмыс істеп жатырмыз. Қазақстан үшін Horizon Europe ең үздік ғылыми зерттеу бағдарламасы да ашылып жатыр. Еуропа не үсіне алатыны туралы тағы бір ерсөз. Менің ойымша Еуропа бұл ең алдымен бейбітшілік жобасы және бұл ынтымақтастығымыздың негізі. Орталық Азияның ынтымақтастыққа, бейбітшілікке, дамуға және осы озық тәжірибелерді бөлісуге, сондай-ақ біздің аймақта соғыс жүріп жатқан кезде ынтымақтастыққа ұмтылғанын қалаймын. Бәріміз бейбітшілікті сақтауымыз керек. Екіншіден, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы сапалы медициналық көмекке, су ресурстарын басқаруға инвестиция салатын денсаулық сақтау бағдарламалары бар. Одан бөлек, саяхат мәселесі шешіліп жатыр, рейстер санын көбейту, виза беру жүйесін жеңілдетуді қарастырады. Okay, so my last question. Жақсы, соңғы сұрағым өзіңізге арналады. Қазақстанда елші қызметін атқарғаныңызға 3 жылдай уақыт болды. Алған әсеріңіз қандай? Жергілікті мәдениет туралы не айтасыз? Say about the local culture. Well, these 3 years indeed. Бұл таңғаларлық 3 жыл болды. Бәріміз Қазақстанда болып жатқан өзгерістерді көріп, оның бір бөлігі болдық. Біріншіден, қаңтар оқиғасы кезінде мұнда болмадым. Кейін келдім. Бәріміз болған оқиғаны бастан өткердік. Содан кейін елдегі жалғасып жатқан саяси реформалар, қазір экономикалық және қаржылық реформалар арқылы ынтымақтастыққа кірістік. Арамызда кеңейтілген серіктестік және ынтымақтастық туралы келісім бар. Ол 29 саланы қамтиды. Бірақ әлі де жұмыс істей береміз. Менің ойымша, бізді байланыстыратын нәрсе халықаралық құқықтың үстемдігі, Біріккен Ұлттар Ұйымы жарғысы мен принциптерін сақтау және бұл өте берік негіз. Еуропа одағы мен Қазақстан арасындағы қарым-қатынас қазір ең серпінді, бұрын-соңды болмаған деңгейде және бірнеше айдан кейін әлдеқайда күшейеді деп сенемін. Маңызды шикізаттар, көлік, білім алу салалары, университеттерді көру үшін әртүрлі қалаларға барамын. Мысалы, мәдениет үшін Түркістанға дегендей. Менің ойымша, Орталық Азияны бірегей ететін нәрсе қонақжайлық. Адамдар, еркіндік, қазақтың еркіндігі, дәстүрлерді қолдау және ұстану, және құрмет принципі. Бұл өте маңызды және мен осы құндылықтарға сүйене отырып, өте берік қарым-қатынас орната аламыз деп сенемін. Бұл шынымен де қызыққа толы 3 жыл болды. Барлық әріптесіме Қазақстанға келуге кеңес беремін. Өйткені Қазақстаннан керемет әсер алатынына сенімдімін. Thank you, dear ambassador. Қазақстанда атқарған қызметіңіз үшін алғыс айтамын және алдағы жұмысыңызға сәттілік тілеймін. Thank you very much. Thank you for your time. Британ саясаткері Уинстон Черчилльдің дипломат ештеңе айтпас бұрын екі рет ойланатын адам деген сөзі бар. Әлем саясатында елшілердің рөлі үлкен екені мәлім.
Тек әйел дипломаттар неге аз деген сұрақ әлі де өзекті. Арнайы датада белгіленді. 24 маусым дипломатиядағы әйелдер күні. 2022 жылы Біріккен Ұлттар Ұйымы Бас Ассамблеясының 76-шы сессиясында ресми осылай бекітілді. Бас Ассамблея барлық мүше мемлекеттерді, Біріккен Ұлттар Ұйымының ұйымдарын, академиялық мекемелер мен дипломат әйелдер қауымдастығын бұл күнді халыққа мәлімет тарату арқылы атап өтуге үндеп отыр. Мына статистиканың өзі жағдайдың қандай екенін ашып береді. 1992 және 2019 жылдар аралығында әлем бойынша бітімгершілік келіссөздерге қатысқандардың 13%, делдалдардың 6% және қол қоюшылардың 6% ғана әйелдер болған екен. Енді әлем бойынша ең беделді әрі танымал әйел саясаткерлерге тоқталсақ. Бірден Темір ханым аталып кеткен Ұлыбританияның премьер-министрі Маргарет Тэтчер ойға оралады. Тэтчер Ұлыбритания тіпті Еуропа тарихындағы тұңғыш әйел премьер-министр. Ол 80 жылдары еркін нарықты, жекешелендіруді қолдап, қатаң саясат жүргізіп, Ұлыбританияның экономикасын өзгерткен реформалар жүзеге асырды. Тіпті осы саясат арқылы тэтчеризм деген ұғым қалыптасты. Ол әйелдер туралы стереотиптерге қарсы шығып, саясаттағы лидер әйелдің символы ретінде тарихта қалды. Ангела Меркельдің де орны бөлек. Ол 2005-2021 жылдар аралығында, яғни 16 жыл бойы Германияның канцлері болды. Меркель Forbes-тың әлемдегі ең ықпалды әйелдер рейтингісінде 14 рет көш бастаған екен. Германияны көптеген дағдарыстан аман есен өткізген Еуропа одағының қазіргі саясатын қалыптастыруда. Әсіресе, еуроаймаққа қарыз дағдарысы мен 2015 жылғы миграциялық кризис кезінде де маңызды рөл атқарды. Әлем Меркельдің прагматикалық стиліне тамсынады. Көп саясаткер үшін рол модул деуге де келеді. Саясатта өзін көрсете білген тағы бір әйел, екі мәрте Үндістанның премьер-министр болған Индира Ганди. Ол өзінің трансформациялық саясатымен, нақтырақ айтсақ, банктерді ұлттандыру бастамасымен. Үндістанда бірінші атом электр станциясын салған және ауыл шаруашылығына серпіліс берген жасыл реформаларымен танымал. Қазақстанға тоқталсақ, дипломат әйел ретінде бірден Ақмарал Арстанбекованы жиі атаймыз. Ол Біріккен Ұлттар Ұйымындағы Қазақстанның алғашқы тұрақты өкілі болған. Сол кезде 176 елдің ішінде 4-ші әйел елші ретінде қызметке кіріскен. Кейін ізін Мәдина Жарбосынова жалғастырды. Жарбосынова қазір Біріккен Ұлттар Ұйымының әйелдерге қатысты дискриминацияны жою жөніндегі комитеттің мүшесі. Орталық Азия аймағынан алғаш рет сайланған әйел атанып отыр. Әлем халқының 50% әйелдер, сондықтан әлем дипломаттарының да жартысы біз болуымыз қажет. Әрине, қазір бұлай емес, бірақ дипломатия жолындағы түрлі кедергілерді еңсеріп, көшбасшы бола білген әйелдер жеткілікті. Бізге дипломатияда көшбасшы болатын мықты әйелдер керек. Әйелдерді шектеп тұрған кедергілерді жоятын ер адамдар да қажет. Әйелдерді қолдауға келгенде Ұлыбритания соңғы 24 жылда үлкен жетістікке жетті. Мысалы, бірнеше жыл бұрын Ұлыбританияның үлкен жетілік тобындағы елшілерінің бәрі әйелдер болды. Ия, бұл үлкен жетістік. Әлемде әйел дипломаттардың болуы өте маңызды деп ойлаймын. Әйел дипломаттардың әсіресе бейбітшілік мәселесіне келгенде алатын орны ерекше. Меніңше, әйелдер келіссөздерді жақсы жүргізеді және адамдар арасындағы шиеленістерді шеше біледі. Шелен істемекші. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы соңғы жылдардағы тұрақсыздық салдарынан психологиялық ауруға шалдыққан адамдар саны көбейгенін айтады. Бұл тенденция коронавирус пандемиясынан кейін қатты байқалған екен. Оған экономикалық дағдарыстар, соғыстар қосылды. Дегенмен, Біріккен Ұлттар Ұйымы жариялайтын ең бақытты елдер рейтингісінде үлкен бір өзгеріс жоқ. 7-ші жыл қатарынан тізімнің басында Финляндия тұр. Жалпы, Скандинавия елдері үнемі фавориттер қатарында. Зерттеу нәтижелері халықаралық Галп сауалнамасы негізінде шығарылып, оған Оксфордтың әл-ауқат жөніндегі талдау орталығы сараптама жасаған. Сонымен бақытты ел болудың сыры неде екен? Финляндия бақыт мекені. Біріккен Ұлттар Ұйымының бақыт туралы дүниежүзілік баяндамасына сай, ол бақытты елдер рейтингін осымен 7-ші жыл қатарынан бастап тұр. Алғаш рет Біріккен Ұлттар Ұйымы Финляндияны ең бақытты ел деп 2018 жылы атады. Алайда жергілікті тұрғындар бұған қатты таңғалған. Себебі өздерін меланхолияға, жабырқау көңіл-күйге бейім деп есептеп келген. Ал философия ғылымдарын зерттеуші Фрэнк Мартелло болса, бірнеше әріптесімен бұл феноменді зерттеуге кіріседі.
тереңірек үңіле мұның сырын ашқандай болды. Финляндиялықтарды ерекшелеп тұратын бірегей ұғым сису деп аталады. Ол ұлттық мінез-құлық ерекшелігі. Сису қандай да бір кедергілер кезінде төзімді, табанды болуы дегенді білдіреді. Мысалы, Финляндияның ауа райы қолайсыз екені мәлім. Міне халқымыз осы тәрізді қиын жағдайларды қабылдап, оларды тиімді түрде еңсере білуді үйренген. Аспандағы айды алуға ұмтылмайды. Финдер қарапайым нәрселерге қуана біледі. Фин бақытының басты сыры салауатты өмір салтын ұстану. Халықтың 95% спортпен шұғылданады. Фин сауналарда денсаулыққа пайдалы. Финдер табиғатты қорғауға құмар. Елде 37 ұлттық саябақ бар екен. Тымса табиғатқа тапсанып, ашық ауада көп уақыт өткізеді. Өміріне көңілі толатын елдер тізімінің басында Финляндиямен бірге Скандинавияның Дания, Исландия сияқты бірнеше мемлекеті тұр. Оларға ортақ нәрсе не? Зерттеулерге қарағанда алдымен бұл елдерде халықтың әлеуметтік жағдайы жақсы. Жалақы, зейнетақы деңгейі жоғары. Медицина мен білім беру тегін, жәрдемақы мардымды. Табыс теңсіздігі төмен. Халыққа сапалы мемлекеттік қызмет қол жетімді. Сонымен бірге адамдардың бір-біріне деген сенімінің жоғары болуы да бақытты еселей түсетін фактор. Бұл ақиқат. Финляндиялықтар бір-біріне сенеді. Мысалы, мен бірде сөмкемді саябақта ұмытып кеттім. Келсем орнында тұр. Ешкім алып кетпеген. Біреуге сене білуді еркіндік, бостандық деп түсінемін. Біріккен ұлттар ұйымы дүниежүзілік бақыт баяндамасын жыл сайын жария етеді. Ол адамдар қаншалықты күліп жүреді, өміріне көңілі тола ма, билікке сене ме, өзін қауіпсіз сезіне ме деген сұрақтардың жауабы арқылы айқындалады. Бұл тізімде еліміз биыл 49-шы орынға жайғасқан. Әлем және біз назар аударған мәселелер осындай. Аман сау болайық.